Армысыздар, қадірлі көрермендер, Уақыт KZ хабары онлайн жүйеде өз жұмысын жалғастырады. Бүгін тақырыбымыз көптің көкейінде жүрген онлайн жүйедегі оқыту барысы қалай жүзеге асып жатқаны туралы өрбітетін өтетін боламыз. Спикеріміз Дарын мамандандырылған мектебінің директоры Ләззат Темірханова. Сәлеметсіз бе, Ләззат ханым? Жалпы бүгіннен бастап Қарағанды облысы бұрынғыдан бетер қатал карантиндік жүйеге көшеді. Бұл жүйеде мұғалімдер, сіздің мектебіңіз мұғалімдері өз жұмысын қалай жалғастырмақ, сол жөнінде айтсаңыз? Енді карантин ол өте керек. Өйткені бүгінгі таңда ол бізді эпидемиядан қорғайды деп қорғанатын шараның бірі. Сол себепті енді мүмкіндік, үйде отырған адамдарға бір мүмкіндік беріліп жатыр. Ол біліктілік қандай? Қашықтықтан білім беру мүмкіндігі мұғалімдерге сол нәрсесі ашылып тұр. Ал енді қашықтықтан білім беру ол жаңа, енді республикада жаңа алынып жатқан оқыту. Ал енді білім мазмұны жаңартылған жағдайда біз оны элементтерін қолданатынбызды. Өйткені ссылкалармен жұмыс істеу, не болмаса бір кабинеттен екінші кабинетте жұмыс істеп, балалар бір-бірімен араласып тұратынды. Сондықтан да қазір өздеріңіз білесіздер, ақпарат жағдайлары жақсы дамыған, сондықтан да көптеген группаларда өздеріңіз де барсыздар, сол группаларда бәріміз бірге араласып, бір аудиторияда отырғандаймыз. Сол себепті қашықтықтан білім алу ол енді жаңа нәрсе, республикада жаңа нәрсе, ал бірақ элементтері бәрі қолданатынды. Бүгіннен бастап енді қоғамдық көліктерге қозғалысына шектеу қойылады, жалпы жеңіл көліктер, мұғалімдер, ұстаздар қауымы үйде отырып жұмыс істейді ғой, сонда? Мұғалімдер 16 наурыздан бастап үйге оқытуға көшкенді. Сол себепті қазір енді демалыс уақыттарында да көптеген жұмыстар жүргізілді. Енді біз оны білдік, осылай қашықтықтан оқытамыз, онлайн жүйесінде жұмыс істейміз деп. Соған дайындық жасадық. Енді қалай? Ең бірінші бізде енді адам болғаннан кейін өзімізде енді бұлай ауыртпашылық болды. Неліктен? Енді қобалжу. Неліктен? Бұл енді бірінші рет қой. Қалай болады? Ең бірінші онлайн жүйесінде жұмыс істейміз дедік. Онлайн енді интернет жағдайында жұмыс істеп жатқандықтан кейбір ауылдарда енді интернет жоқ. WhatsApp-пен шығады. Енді олар онлайнға шығу керек болатынды. Ал енді мұғалімдердің өздерінде қобалжу, енді тапсырмаларым жүктеле ме уақытында? Жүктелмей қала ма? Балаларым оған шыға ала ма, шыға алмай ма? Өйткені бәрімізде бірдей мүмкіндігіміз бірдей емес. Сондықтан да осы сенбі күні біздің министріміз шығып, енді қашықтықтан оқытамыз деп. Қазір біз мысалы сізбен онлайн режимде араласып отырсақ, ал енді қашықтықтан, ол енді сіз маған алдын ала жібересіз, мен сізге оны жазып, жауабын беріп отырамын. Қашықтықтан оқыту ол онлайн емес. Ол жүктейді тапсырма жүктелгеннен кейін бала мысалы қолын көтереді, мұғалім алдым деп, мысалы ол кері байланыс, сәлематсыз бе деп алдым деген, сол себепті мұғалім оны біліп отырады. Алды ма, алған жоқ па? Бала мұғалімнің тапсырмасы жүктелді ме, жүктелген жоқ па? Оған алдын ала дайындық жұмыстар жүргізілді. Интернет желісіндегі жаңағы қиындықтарға байланысты министрдің шешіммен телевизиялық оқыту жүйесіне көшкен болатын Қазақстан Республикасы. Сол практика сіздерде қалай жүзеге асып жатыр? Сіздерде қолданып жатсыздар ма? Енді біз енді аралас мектеп болғандықтан ел арнаны қолданып жатырмыз, каналын, балапан арнасын қолданып жатырмыз. Енді оларға 10 минуттық қой сабағы. Біздің сабақтарымыз мысалы ата-аналармен, оқушылармен келісіліп, икемделіп жасалынған. Ол да біздің министрліктің бізге берген енді өзімізге дербестік. Енді қазір біздің министрлігіміз өте көп дербестік беріп отыр. Автономия дейміз. Өйткені оқушылар да, ата-аналар да, және де ең бастысы мектеп
өзінің бір қай платформада жұмыс істеуіне мүмкіндік алып отыр. Бәріміз бірге мысалы Zoom платформасына көшіп атқамыз жоқ. Не болмаса классрумға, не болмаса білім алу іздотқа кіріп атқамыз жоқ. Әркім өз мүмкіншілігінше жұмысын жасап жатыр. Кейбіреулер мысалы Қазпоштаның енді көмегіне жүгініп жатыр. Ал енді мұғалімдер ол мектептің өзінің дербестігі. Қандай платформа? Ал енді әр мектеп өзі таңдайды, өзінің жұмысын. Өзі таңдап отыр, өз мүмкіндігіне байланысты таңдап отыр. Ал енді біздің мектеп классрумда жұмыс жасап жатырмыз. Классрумға балалардың тізімін жүктедік, логин парольдарын бердік оқушыларға. Сол арқылы мұғалім тапсырмаларын жүктейді. Балалар алдық деп тапсырмаларына кері байланыс береді. Сосын тапсырмаларын орындап мұғалімге жіберіп отырады. Ләззат ханым, қараңызшы, бұрындары мысалы мұғалімдер сабақ бастамас бұрын баланы түгендеп алады, одан кейін үй тапсырмасын сұрайды демекші. Қазіргі таңда енді күні кеше министр Асхат Аймағамбетов айтқан болатын, ешқандай тексеру жұмыстары болмасын, есеп бермесін оқушылар деп. Сіздер қалай енді жұмыс жасап жатсыздар? Енді бұл брифингтағы өткізгені есеп болмасын, есеп талап етілмесін, фото, видео, отчеттар керек емес дегеннен кейін еңсеріміз көтеріліп қалды. Өйткені біз сабақ өткіземіз бе, не болмаса мұғалімдерден қалай сабақ өткізіп жатсың, кім кірді деген қатан енді бақылаушылық болатынды. Ана бірінші баламалы сабақ өткіздік 1 сәуірде. Қаншама бала кірді, кім кірді, фотоларыңды жіберіңдер деп мұғалімдердің енді мазасын алдық. Шыны керек. Ал енді қазір бізге оның бәрі керек емес. Ең бастысы балаға тапсырманы беріп, бала қабылдап алып, оны мұғаліммен кері байланыс жасап, қайтадан жіберіп, мұғалім оны тексеріп, одан кейін балаға мысалы жақсы, өте жақсы, дәлел аз деген өздерінің енді бағалауын жіберіп отыр. Бұл жерде енді балалардың білім алуы, мысалы төтенше жағдайда болып жатқан шешім ғой бұл, мәселеден шығу шешімі, тығырықтан шығу шешімі деген сияқты. Жалпы мұндай білім беру жолы бағдарламаны қаншалықты меңгеруге мұрша береді, сол жөнінде айтсаңыз, балалардың білімі төмендеп қалмай ма сіздің ойыңызша? Енді менің ойымша 7 ай оқыды бала. Қашықтықтан емес, мектепте. Сол 7 аптада сол білімін жоғалтып алады деп ойламаймын. Өздеріңіз білесіздер, 4-90-да жаңа сабақтар, жаңа тақырыптар аз. Көбі қайталауға беріліп отыр. Сондықтан да мұғалімдер қазір сол қайталауға баланың ізденімпаздығын өз бетімен жұмыс істеуін дамытып отыр. Сондықтан да ал енді басқа мектептерде қазір өзі көптеген платформалар бар. Одан кейін сайттар бар. Білімленд сайты бар, Дарынды онлайн сайты бар. Өздеріңіз айтып отырған қандай керемет сабақтар балапанда өткізіп жатыр, ел арнада өткізіп жатыр. Оның өзін мұғалім балалар түгіл өзіміз қызығып қарап отырмыз. Ал енді сол сабақтарды оқып, кіріп, бала мұғаліммен оны ары қарай талдайды. Оған талдауға мүмкіндік болып тұр. Сондықтан да балалардың білімі осы 7 аптада түсіп қалады деп ойламаймын. Осы ретте ата-аналардың да жауапкершілігі артады деген сөз ғой, біраз қадағалау жұмыстарын жүргізеді. Бүгінгі таңда ең біздің жақын досымыз ол ата-ана болып тұр. Ата-аналар өздерінің мектептегі оқығандарын енді мұғаліммен бірге, бізбен бірге ойларына түсіріп, мұғалім тек бала ғана білім алып жатқан жоқ. Сонымен қатар ата-ана да білімін мұғаліммен тығыз байланыста жұмыс істеп, білімін жетілдіріп жатыр. Ләззат ханым, алдағы уақытта жаздың күні енді мектеп түлектердің жауапты бір сынақ күтіп тұр, ол ОБТ деген. Биылғы жылы ОБТ-ға қатысты қандай да бір өзгерістер болуы мүмкін бе, болса қандай деген сияқты сауалға жауап берсеңіз. Енді биылғы жылы ОБТ-да бір өзгеріс болады деп ойламаймыз. Өйткені қазір 15 сәуірге дейін балалар онлайн жүйесінде өздерінің жазғы ентіге қатысуға өтініштерін өткізіп жатыр. Одан кейін осы карантинға байланысты қазір бізге ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы балаларға тегін вариант кітапшалар беріп жатыр, нұсқалар беріп жатыр.
онда өзі 70 нұсқа берілген деп айтылып жатыр. Соны бала тегін кіре алады сол сайтқа, одан оны өзіне жүктеп алады, сол да сайтта жұмысын істейді. Одан кейін оны мұғалімдермен бірге, мысалы WhatsApp топтарында талқылап отыр. Сондықтан да ұбт-да бір керемет өзгеріс болады деп айта алмаймын. ұбт-ның уақыты сақталып қалып отыр. Тек балалар өздері онлайн жүйесінде жүктейді өтініштерін, дайындық жүріп жатыр. Десе де төтенше жағдай қашан аяқталатынын ешкімде дөп басып айтып отырған жоқ қой. Алдын ала қарастырып жатқан жоқсыздар ма деген сияқты ғой. Енді онлайн жүйесіне көшетін болсақ, енді егерде онлайн жүйесіне көшетін болса, балалар енді дайындықтары бар ғой. Сондықтан да ал енді бізде брифинг өткізгенде министрлік айтты, ол енді бізде июньнің маусым айының аяғы, сол себепті пока өзгеріс жоқ. Дайындық жүргізіліп жатыр. Түлектер жайында сөз қозғаған екенбіз. Енді 11 жыл бойы мектепте қанатын қатайтқан түлектер өмірінде бір-ақ рет болатын соңғы қоңыраулары бола ма, болмай ма деген сұрақ туындап отыр осы орайда. Енді карантиніміз аяқталса, енді соңғы қоңырау міндетті түрде өткізіп жатыр ғой. Өткізіледі деп ойлаймын. Ал егерде карантин бітсе, ал карантин бітпесе, енді қазір мынау қашықтықтан оқытып жатырмыз. Мұғалімдерде жаңа біліктілік, тек мұғалімдерде емес, көбінде жаңа біліктілік онлайнда жұмыс істеп жатыр, қашықтықта жұмыс істеп жатыр. Сондықтан да адамдардың өздерінің жаңадан хоббилары болып жатыр мысалы. Сондықтан да енді ойлаймын, тағы да бір өткізетін шығармыз енді. Қашықтықтан мүмкін өткіземіз. Иә, қашықтықтан енді ең бастысы мұғалімдер қауымы өздеріне сенім артып отырғаннан кейін сол сенімді ақтаймыз деп әрқашанда алда болатын мұғалімдер ғой. Сондықтан да баланың бойына ізденімпаздық белгілерін дамытатын мұғалімдер. Сондықтан да енді соңғы қоңырауды да балаларды ренжітпей өткіземіз деп ойлаймын, кәміл сенемін. Сіз басшылық ететін дарын мектебі, бұл қаншама дарабоздарда білім бәйгесіне қосып жүрген білеміз. Бірнеше дүркін олимпиада, халықаралық, облыстық, республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері сіздер. Жалпы сондай сайыстар қазір қалай жүзеге асып жатыр, болып жатыр ма, сіздің оқушылар қатысып жатыр ма, сол жөнінде айтсаңыз. Ал енді қашықтықтан олимпиадалар ол карантин болмай-ақ болғандында, балалар оған қатысатынды. Қазір енді қашықтықтан Бұқарекең жырлайды деген конкурс болып жатыр. Одан кейін абай оқулары болып жатыр қашықтықтан. Сондықтан да балалар өздерінің видеоларын, абай оқуларына мысалы конкурсқа қатысу үшін өздерінің видеоларын жіберіп жатыр білім дамыту орталығына. Одан кейін Бұқарекең жырлауға өздерінің эсселерін жіберіп жатыр. Одан кейін қазақ тілімен тек мұғалімдер, тек балаларға емес, мұғалімдерге де көптеген қашықтықтан олимпиадалар. Мысалы бүгін алдық, электронка алдық, онда қазақ тілімен әдебиеті пәні, тарих пәні мұғалімдерін қашықтықтан олимпиадаға, мұғалімдерді қашықтықтан олимпиадаға қатысуға шақырып жатқандар бар. Сондықтан да балалар бұлай көзбе-көз олимпиадалардан қалып қойып жатқан жоқ. Қашықтықтан олимпиадалар көп. Қатысам дегендерге жол ашық. Осы орайда көңілінде бір алаңдаушылық бар, баланың болашағына деген, біліміне деген бір уайымы бар ата-аналарға айтарыңыз жеке пікіріңіз. Енді тек ата-аналарға емес, барлығына айтайын дегенім, карантинмен өмір бітіп жатқан жоқ. Карантин ол бізге тағы да бір мүмкіндік беріп жатыр. Өмірде өзіміздің орнымызды табуға. Абай атамыз айтады ғой, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бір қалаң деп. Сондықтан да ол бізге мүмкіндік. Ол балаларымызбен араласуға мүмкіндік беріп жатыр. Балаларымыздың қандай екенін, әйтпесе балалар көбі мектепте болатынды. Сондықтан да ал ата-аналар жұмыс басты болып кетті ғой енді. Сондықтан да ол бәрімізге бір-бірімізбен тағы да тіл табысуға, бір-бірімізбен кешкі шайымызды, қазір тамағымызды шай ішетін қалыпқа келіп жатырмыз. Сол шай сол басында әңгіме, әртүрлі әңгімелер қозғап жатырмыз. Ол тек карантиннің аясында емес, ол қандай кітап оқу хоббиім дейді. Сол мен мынандай кітап оқып жатырмын деп, сол кітапты талқылап, одан кейін қазір көптеген тікелей эфирлер болып жатыр.
кешкі әңгімелер бар. Өзіміздің мектепте де мысалы оқушыларымыз, түлектерімізбен тікелей эфирда мынандай мамандықты таңдасам, мынандай жол ашылады. Ана кітапты оқысам, мынандай енді квалификация категорияларға даму болады деп көптеген кеңестер беріп жатыр. Сондықтан да енді карантинмен өмір, тағы да қайталап айтамын, карантинмен өмір біткен жоқ. Карантинмен тағы да бір жағынан жетеліп жатырмыз, дамып жатырмыз. Сондықтан да енді балалармен тіл табысу, бірге өзіңіздің бойыңыздағы жақсы қасиеттерді балаға дамытуға мүмкіндіктеріңіз бар. Сәт сапар тілейміз ата-анаға да. Ең бастысы бәрімізге де осы сыннан абыроймен өту. Сұхбатыңызға үлкен рахмет. Ең бастысы үйде отырыңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, ауырмаңыздар, сау болыңыздар.